Ақтөбеде нұрлы жер бағдарламасы бойынша коттедж үйлер мен бір бөлмелі пәтер алуға жеңілдік жасалды. Дәлірек айтсақ, бастапқы жарнаның 10% жергілікті бюджеттен субсидияланады. Бұл мақсатқа 250 миллион теңге бөлінген. Жалпы нұрлы жер бағдарламасы бойынша жыл басынан бері 1400 адам баспаналы болды. Қазір Нұр Ақтөбе шағын ауданында таунхаус және коттедж үйлер осы бағдарламамен беріліп жатыр. Қайрат Мұхтаров құқық қорғау саласында қызмет ете төрт балалы отбасы ұзақ жыл пәтер жалдап жүрген. Алты жылдан бері тұрғын үй құрылыс жинағына ақша салған екен. Жақында нұрлы жер бағдарламасына қатысып, коттедж үй алды. Екі қабатты үйдің шаршы метрі 120 мың теңгеден. Алғашқы жарнаға жетпей тұрған ақшаны жергілікті бюджет берді. Үй жанында 10 сотық жері бар. Жолдасымыз жұмыс істейді. Соңында қотымен бәрін есептеп, үнім гарант болды. Ұнады, бәрі жақсы, жайлы, кең, мансардный. Үй, суы, газы, жылуы бәрі келіп тұр. Үйдің кезегінде тұрған азаматтар мына коттеджді алу үшін бастапқы 10%-сыз 10% әкімдіктен ала алады. Сол ақшаны 5 жылда үкіметке қайтарылады. Нұрлы жер бағдарламасының тиімділігі сол жылдық мөлшерлемесі 5%-дан аспайды. 8 жыл төлегеннен кейін 3,8%-ға азаяды. Бағдарлама бойынша берілетін үйлердің шаршы метрі 100 мың теңгеден басталады. Бұл республикадағы ең төменгі көрсеткіш. Одан бөлек қазір бір бөлмелі пәтерлерге жеңілдік жасалды. Алғашқы жарнаның жартысын жергілікті бюджет субсидиялайды. Барлығы 500-ге жуық пәтер дайын тұр. Нарықтағы бағалардан төмен. Сондықтан бұл сондай ерекшелік болып табылады нұрлы жер бағдарламасы. Бүкіл банкте 1 миллион 200 мыңнан астам салымшы бар. Тек қана Ақтөбе облысы бойынша 90 мыңнан астам салымшымыз бар. Осы салымшыларымыз осы нұрлы жер бағдарламасына қатысып, өз пәтерлерін алып жатыр. Ақтөбеде ай сайын 100-ден астам адам мемлекеттік бағдарлама арқылы қол жетімді баспана алады екен. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағалиев, Айбек Дәутов, Ақтөбе, хабар 24.